Сәлем, достар! Менің есімім Айым. Қазіргі таңда мен сіздер сияқты үйде карантинде отырмын. Алайда соған қарамастан, біздің музейіміз «Музеймен 5 минут» атты жобасын жалғастырады. Және осы аптада бізде жаңа тақырып, ол саяхаттау. Қазіргі таңда саяхаттауды жақсы көрмейтін, жаны сүймейтін адам жоқ шығар. Мен үшін әлемдегі ең әсем, әдемі жер ол Италия. Италияның көгілдір теңізін көру және гүлденген бақтарын тамашалау менің арманым. Менің ағамның армандарының бірі ол дайвингпен айналысу, теңіздегі балықтармен жүзіп, теңіздің әр әсем көрінісін көру. Құрбыларымның бірі ауа шарында ұшып, жерді тамашалауды армандайды. Мен сендерге бізбен бірге осы жобаға қатысып, қиялдарыңызды қосып, сурет салуды ұсынамын. Жобаға қатысудың шарттары өте жеңіл. Берілген тақырыпқа сурет салып, салған суреттеріңізді ұялы телефонға түсіресіздер. Инстаграм парақшаларыңызға сторис саласыздар. Стористе міндетті түрде біздің парақшамызды белгілеп, #музейгекөмектес сөзін жазасыздар. Белсенді қатысып, жұмыстарыңызды жіберуге ұмытпаңыздар. Және келесі аптада сіздің суреттеріңізді барлық қала тамашалайды. Келесі кездескенше!